Құрметті Рустам Нұрғалиевич, сайлаулар уақытында сіздің үшін тауыш бергенде, мен өз тауышымны шиклерсіз, шүпхелерсіз, һәм хәтта ғұрурлық білем бердім. Республикамызны алға таба әйдәп бара алырлық сирек кішілердің бірсісіз, һәм ол бүгінгі күнде де шулай. Ләкин инде халық тіл мәселесі кискен тұрғанда сіздің дәшметіруіңіз әлбетті көңілінің бұршы. Енді сіздің социаль шелтерлерде халық язған комментарияларына сүртіп те баралар, шулай бік көңілсіз әйбір. Ләкен шулай да бұл мәселеге қарата өзіңіздің фикіріңізді айтсаңыз, көпшілігіміздің көңілі тынышланған болар еді. Енді проблеманы көрмесе дәшметіру егіт кішіні беземе деп ойлаймын. Шуңа күрә қорықмайша өз сөзіңізді айтыңыз, егіт болыңыз. Буду говорить по-русски, потому что многие не понимают по-татарски и не татары. И мен Азина Харишин язмағыз. Сіз татар боларақ татаршағына сөйлешерге тиіш деп. Білесізім көпме матур иттіріп сөйлеуші татарлар үйде отыралар, тыныш қана күтлерін қысып, бір нәрсеге де иқтибар етмеше. Книжки забрали, за вас все решили. Все, у вас нет выбора. Хотя закона еще нет. Быстро сработали, молодцы. Это очень печально. Но поймите меня правильно, я тоже не хочу, живя в Татарстане, чтобы татарский язык остался факультативным. Такого быть не должно. Бүгін ертеге көп кіне мәктәплерді әді әнілер жилышлары башланачақ. Хәмінді сізге оқу программасының бір неше вариантын тәрдім етешекләр. Дүртінші, ейсе үшінші вариантын сойлағыз. Бірінші, екінші вариантын сойласағыз, құрметті достар, татар тілі бітешек. Татар тілін соқлайық, бірге болық, достар!